Армысыздар, көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін скайп арқылы Панфилов ауданының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқармасының эпидемиологиялық қадағалау бөлімінің басшысы Жадыра Бейбіт қызымен байланысқа шығып отырмыз. Жадыра ханым, қалыңыз қалай? Менің даусым анық естіле ме сізге? Сәлематсіз ба? Иә, жақсы естіп тұр. Жақсы, ендеше сұхбатымызды бастайық. Ауданда қазіргі дәл қазіргі ахуал қалай? Соған жауап беріп өтсеңіз, енді сіздердің жұмыстарыңыз өте жауапты болды ғой. Нендей шаралар атқарылып жатыр? Аха. Біріншіден, сәлеметсіздер ме, құрметті қауым, көрермен, әріптестер. Сұраққа жауап беретін болатын болсам, бүгінгі күні Панфилов ауданында коронавирусты инфекцияның эпидемиологиялық жағдайы тұрақты деп саналады. Бүгінгі күні Панфилов ауданында коронавирусты инфекцияның 172 жағдайы тіркеліп отыр. Оның 55 жағдайы клиникалық көрсеткіштері бар, яғни симптомды деп айтамыз. 117-сі симптомсыз, яғни клиникалық көрсеткіштері жасырын. Осындай жағдай, және де бізде 5 пневмония жағдайы тіркелуде. Енді эпид жағдай тұрақты деп есептелгенмен, алайда ашып айтып келеді. Біз енді қазір айтып жатырмыз, ешкімге жасырын емес, алғашқы толқын, бірінші толқын, екінші толқын деп айтып жатырмыз. Бірінші толқын Панфилов ауданында жалпы жұқпаның тіркелуі сәуір айының 29-ында бірінші жағдай тіркелген болатын болса, сол бірінші толқында шарықтау шегі маусым шілде айларына тап болды. Сол жерде бізде ең ауру сырқаудың көп тіркелген уақыты болды. Жаңағы біз эпидемиологиялық пик деп айтамыз. Енді екінші толқында енді барлық іс-шараларды атқара отырып, ауру сырқау аз болады, барынша жеңіп шығамыз деген үмітпен жұмыс істеудің үстіндеміз. Жақсы, енді бетперденің бағасын қазір қадағалау қолға алынды ғой, енді қаулыға сай 60 теңгеге дейін сатылуы керек. Сіздерде баға қалай? Қадағалап жатырсыздар ма оны? Қадағалау үстіндеміз. Бізде Панфилов ауданында жалпы 35 дәріхана бар. Сол дәріханалардың үнемі аралап, бетперделердің бағалары қадағаланып отырады. Бүгінгі күнде 45 пен 60 теңгенің аралығында. Әр апта, әр дәріханада 5000-ға жуық жаңағы сатылымға дайындалған қор бар. Жақсы, енді бүгінге дейін біз осы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшыларымен сұхбаттасып келеміз ғой. Енді біз екінші толқынға сақадай саймыз деп жатыр. Барлығы да осылай жауап береді. Екінші толқын басталды ма? Сіз енді жаңа айтып жатырсыз ғой, біраз адам тіркелді деп, осы аурумен, індетпен. Енді екінші толқын басталып кеткен жағдайда дәріханалардағы дәрілердің бағасын қадағалап жатырсыздар ма? Өкпені желдету аппараттары қалай, сіздерде қанша бөлінді деген сияқты. Осы жөнінде айтып өтіңізші, біз енді жаздағы жағдайға байланысты, жаздағыдай жағдай орын алып жатса, дәрілерді іздеп, қарапайым аспириніміз, парацетамолымыз іздеп сабылып кетпейміз бе? Қалай реттеп жатырсыздар осыны? Дұрыс, орынды сұрақ. Жаңа мен айтып кеткендей, алғашқы бірінші толқында егерде шарықтау шегі жаңағы маусым шілде айларына тұспа тұс келді дедім ғой. Енді айта кететінім, бізде енді қазір ортада жаңағы тамыз, қыркүйек айларында бірденен аурудың төмендеуі байқалған болатын, енді қазір біршама аурудың өршуі деп айтпай қойын, жоғарылауы байқалып отыр. Ал енді жаңағы екінші толқынға дайындық бойынша айтатын болсам, әрине енді біз де өз тарапымыздан жаңағы денсаулық сақтау ұйымы тарапынан міндетті түрде дайындықтар жүргізілді. Бізде ауданда 20 жасанды желдету аппараттар болған болатын болса, соған қоса үлкен жаңағы 6-шы қазан күні бізде үлкен жаңағы оттекті аппарат қойылды. Ол барлық аурухананың стационар дейміз жаңағы ауруханалар, ауру науқастар емделетін бөлімдерге, және де жаңағы басқа да перифериаларға бұлар таралды. Яғни бұл концентраттың 120 бізде нүктесі бар. Оның атап айтқым келетіні, бұл нүктелердің жаңағы атап айтқанда жұқпалы аурулар бөліміне, және де провизорлы жаңағы КВ2, КВ1 деп айтамыз ғой қазір, сол бөлімдерге жеткілікті мөлшерде жабдықталған, соларға өткізілген, және де одан да бөлек басқа да жаңағы бөлімдерге өткізіліп осы қамтамасыз етіліп жатыр. Және де сонымен қатар айта кететін болсам, жаңа біз айтамыз пульсоксиметр деп айтып жатырмыз, ол бізде қазір 100
дана бар. Сонымен қатар дәрілердің қатар деп сұрап жатырсыз. Енді қазір дәріханаларда да жалпы біздің орталықта аурухананың өзінде де қорлар енді әзірге бар. Атап айтсақ, жаңа сіз сұрақ қойғаныңызға байланысты, бұл енді дене қызуын түсіретін дәрілер ғой, жаңа сіз айтып отырғаныңыз, аспирин дедіңіз, парацетамол дедіңіз. Одан бөлек бізде дәріханаларда қазір кеңінен вирусқа қарсы препараттар бар. Мысалы үшін жаңағы Тамифлю дейміз, Кагацел дейміз, Лавамакс дейміз. Олардың бағасы қолжетімді ме? Ау? Олардың бағасы қолжетімді ме? Бағалары қолжетімді. Да, әрине оның ішінде қымбат та препараттар бар, бірақ жалпы бағалары қолжетімді. Жаңағы Римантадин дәрінен бастап, жаңағы 500 теңгеден жоғары дәрілер бар. Одан да арзан дәрілер бар. Яғни барлық дәріханалардағы дәрілердің бағасын қадағалап отырсыздар ғой, иә? Қадағалап отырмыз, бүгінгі күнге жеткілікті, бүгінгі күнде бар. Мына індет өршіп кеткен жағдайда баға жоғарылап кетпей ме? Біз барынша соны қадағалауға тырысамыз, енді алдағы уақытта да соны қадағалап ұстап тұруға тырысамыз. Жақсы, енді балалардың мектепке баруы, мектептегі кезектен тыс сыныптар жөнінде айтып өтсеңіз, ол жақтағы сыныптардағы жаңағы санитарлық нелер қалай сақталып жатыр? Жақсы, дұрыс, орынды сұрақ. Бізде аудан бойынша 50 мектеп бар, және бір мектеп-интернат бар. Бүгінгі күні бізде штаттық режимде, офлайн деп айтамыз, 15 мектеп жұмыс жасап жатыр. Ол 15 мектептегі оқушылар саны 1128 оқушы. Және де штаттық режимде 230 мұғалім жұмыс жасайды. Енді атап айтатын болсақ, күнделікті мектепке балалар міндетті түрде термометриямен қабылданады, дене қызулары өлшенеді. Сонымен қатар бетперде кию міндетті түрде жолға қойылған. Балалардың жаңағы өздерінің қалта дезаттары, антисептиктері, сонымен қатар тағы да бір қосымша маскалары бәрі қамтамасыз етілген, сол сияқты мұғалімдер де маскамен қамтамасыз етілген. Кіреберісте жаңағы айтамыз дезинфекциялық тоннель дейміз, болмаса дезинфекциялық жаңа себезгі дейміз, сосын кейін дезинфекциялық төсеніштер, орысша айтқанда дезинфекциялық ковриктер деп айтамыз ғой қазір, санитайзерлер, антисептиктермен жаңағы қамтамасыз етілген. Мектепке кіреберісте, дәліздерде, жаңағы оқу бөлмелерінде сол антисептиктер орналастырылған. Балалар оқу процесі кезінде міндетті түрде ортада арақашықты сақтайды, және де сабақ уақыты да жаңағы 30 минуттан ортадағы үзілістер де барынша қамтамасыз етіліп қарастырылған. Мектептегі асханалар жұмыс жасап тұр ма? Олардың сақтық шаралары қалай сақталып жатыр? Мектептерде бізде қазір асханалар жұмыс істеп тұрған жоқ. Өйткені жаңа айтып кеттім, сабақ уақыты қысқа ғой. Және де ортадағы үзілістер де соған байланысты қойылған, асханалар жұмыс істеп тұрған жоқ. Балаларын үйден емес, мына кезекші сыныптан оқытуға өтініш берген ата-аналар көп пе? Әлде үйден қашықтан оқытамыз деген ата-аналар көп пе сіздің ауданда? Әрине, жаңағы айтып кетейін, алғашқы толқын дедік қой жаңа, алғашқы толқынның жаңағы жұқпаның төмендеуі кезінде, оны жасыратын жоқ, тамыз, қыркүйек айларында жұқпа мүлде басын төмендеткен кезде көп ата-аналар ойлады: біз барлық балаларымызды штаттық режимге берейік, оқытайық деген ұсыныстар әрине көбейді. Алайда жаңағы осы қадағалы органдар бар, мемлекеттік қызметтік органдар бар, міндетті түрде білім орталықтары бар, жаңағы білім министрлігі бар, барлығын ақылдаса отыра осындай жағдайға бүгін келіп отырмыз. Енді әрине қазір бар штаттық жұмыс істеп жатқан мектептерді барынша қадағалауға тырысамыз. Ары қарай енді осы штаттық режимнің сабақ оқу процесінің барлығын мемлекетіміздегі, ауданымыздағы орналасқан эпидахуал шешеді деп ойлаймын. Түсінікті. Енді балаларымыз, болашағымыз болған соң алаңдаймыз ғой барлығымызда. Дегенмен де балабақшалар жөнінде айтып өтсеңіз, балаларымызды балабақшаға өткізіп жатырмыз, таңнан кешке дейін енді жұмыс жасап жатқандықтан. Осы балалардың жаңағы балабақшада сақтық шараларын сақтауы, қолдарын жиі жаңа 20 минут сайын жууы қалай қадағаланып жатыр? Оларға арнайы бір сабақтар өткізіле ме? Енді олар кішкентай ғой, әлі де індетті түсініп жатқан жоқ деген сияқты.
Я дұрыс айтасыз. Бізде ауданда 50 бала бақша жұмыс істеуде. Ол 50-дің 12-сі жаңағы мемлекеттік бала бақшалар. Енді жаңағы бұл жерде де аналогиялы ретінде мектептегідей барлық антисептикалық шаралар сақталуда. Ол да біздің қадағалауымызда тұрған басты мәселелердің бірі. Бұл жерде енді өзіңіз айтқандай балалар кішкентай болғандықтан бұл қызықтыру жаңағы сабақтары ретінде жүреді. Жаңағы биге алмастырылған, болмаса жаңағы ойындарға алмастырылған түрде жүреді жаңағы балалардың қол жууы. Әрине енді ол бала болған кейін маска режимін сақтауға біз қадағалаймыз, бірақ бала болғаннан кейін ол масканы шешіп тастауы да мүмкін. Дегенмен жаңағы дезинфекциялық шаралардың арқасында бүгінде ол жүзеге асып жатыр. Содан кейін жаңағы балаларға қысқа 10 минуттан 5 минуттан жаңағы сабақтар жүргізіледі. Ол да жаңағы қызықты сұрақтар аралас, ойындар аралас ретінде жүргізілуде. Өте жақсы ұйымдастырған екенсіздер. Себебі балалар енді әлі кішкентай, ол жөнде түсінбейді ғой, бұл не індет екенін де. Мына екінші толқын балаларға көбірек қауіптірек деп жатырмыз. Әлі тіркелгендер жоқ па? Әлде тіркелгендер бар ма балалар арасында? Кішкентай жасөспірімдер, кішкентай балалардың арасында? Бізде қазір ауру сырқау дәл осы міне екінші толқынның бастамасы деп айтсақ та болатын шығар. Қараша айында 4 жастағы бір бала тіркелді, бірақ оның жаңағы клиникалық көрсеткіштері жоқ. Ол бірақ та балабақшаға баратын бала емес, ол үйдегі бала. Әлі ұйымдастырылмаған. Ал балабақшаға барып жатқан жаңағы штат балабақшаға ауырған балалар әлі ауру сырқаудың жаңағы ауырлау өтеді дегеніне енді мен ол жағына айта алмаймын. Өйткені бірінші толқында да бізде балалар қатты ауырып, болмаса балалардың сондай бір ауыр халде болғаны бізде болған жоқ. Сол себептен қуантарлық жағдай бізде қазір ондай клиникалық көрсеткіштері қатты, жаңағы өте ауыр дәрежеде ауырып жатқан науқастарымыз аз. Жаңағы, енді бізге жаңағы кішкентай бала айтып өткен бала бақшаға бармайтын, ол баланы қалай қадағалап жатырсыздар? Енді ол үйінде емделіп жатыр ма? Ем-дом шаралары қалай өткізіліп жатыр? Иә, дұрыс, орынды сұрақ. Бұл жаңағы біз ошақ деп айтамыз. Ошақты міндетті түрде жаңағы медицина қызметкерлері қадағалап 14 күн бойы денсаулық жағдайын бағалайды, тиесілі емін жаңағы тағайындайды, жасалып жатыр. Әзірге баланың жағдайы жақсы. Сондай жағдайда. Жақсы, рахмет. Ендеше мына орта және шағын кәсіпкерлікте қандай жаңалық, сол жөнінде айтып өтіңізші. Енді оларға қаулы бойынша қандай шектеулер қойылған? Қалай жұмыс жасап жатыр? Иә, дұрыс айтасыз. Қазір енді мына орта бизнес бойынша объектілер өте көп, олардың да түрлері де көп, жаңа білесіз, ойын сауық орталықтары бар, болмаса жаңағы тамақ дүкен дейміз, мысалы сондай орталықтар бар. Біздің енді қаулы бойынша, жалпы енді Қазақстан Республикасының санитарлық дәрігерінің қаулысы бойынша да, Алматы облысы дәрігерінің санитарлық дәрігерінің қаулы бойынша да әрине шектеу қойылған. Бұл мүлде жұмыс істемей жатқан бұл жаңағы ойын сауық орталықтары, жаңағы клубтар дейміз, иә, мысалы үшін әртүрлі жаңағы бильярдный, бұлар мүлде жабық. Енді жұмыс істеп тұрған қазір қоғамдық тамақтану орындары және дүкендер, иә. Қоғамдық тамақтану орталығы бізде 50 дана, олар жұмыс істеп тұр. Жаңағы олар сенбі, жексенбі күндері локдаун дейміз. Ол уақытта ол кісілер адам қабылдамайды, тек қана берілген тапсырысты жеткізу арқылы ғана жұмыс жасайды. Ал жай күндері 50 адамға дейінгі ғана жаңағы міндетті түрде дистанция дейміз, ара қашықтық сақталынады. Жаңағы антисептиктер дейміз, дезинфекциялық шаралар сақталынған, міндетті түрде бетперде киеді жаңағы, не дейміз енді, халықты жаңағы қызмет көрсететін адамдар. Жақсы, рахмет. Енді сіздерде олар енді арнайы рейдтер жүргізіліп отырады ғой міндетті түрде. Қандай мобильді топтар құрылған ба, мониторинг топтары құрылған ба, қанша топ құрылған болса айтыңызшы соны. Бізде ауданда медициналық мобильді топ құрылған 23 дана. Қалаға 2 мобильді группа жұмыс жасайды, ал жаңағы ауылды жерлерге, шалғай жерлерге 21 мобильді топ құрылған. Мобильді топтың құрамында дәрігер,
әлеуметтік қызметкер, психолог және мейірбике, болмаса мейраға дейміз ғой жаңағы, солар жұмыс жасайды. Барынша жаңағы барып, барлық науқастарға қызмет көрсетіп жатыр. Енді бұл да бір жаңағы екінші толқынға дайындық ретінде айта кеткім келеді. Енді мына мониторингті топтарды айтып жатырсыз. Бізде ауданда 26 мониторингтік топ бар. Оның екеуі қала, Жаркент қаласын қамтамасыз етеді. Ал қалған 24-ті ауыл аймақтарды аралап, со жақтағы жаңағы тәртіпті қадағалайды. Күніне жаңағы орта есеппен 10-15 рет жүргізіледі. Бүгінгі күні бізде жаңағы барлығы өткізілгені 1356 рейд деп айтатын болсақ, оның 55, одан басқа 55 айыппұл бар, оның суммасы 2 611 350 теңге. Жаңағы 54-ті ол жеке тұлғаларға салынған, біреуі жеке кәсіпкерге салынған, жаңа жеке тұлғалар жаңағы маска кимеу, той жасау, жиында жинау деген сияқты мәселелермен айыппұл салынған болатын. Қай салаларда, анығырақ айтып өтесіз бе, қай салаларда, қай кәсіпте сіздерге жаңа айыппұл салынды, жеке тұлғадан бөлек? Тәртіп бұзушылық қандай салаларда көбінесе орын алып жатыр, сол жөнінде айтып өтсеңіз? Енді тәртіп бұзушылық әрине, енді анағұрлым қазір дегенмен халық үйренді. Алғашында әрине той жасаулар, жаңағы ас берулер тіркелді емес тіркелді, көп болған болатын. Қазіргі күні халықтың да санасына кішкене көп барды деп ойлаймыз, түсінді деп ойлаймыз. Иә, мысалы үшін ол да біздің атқарып жатқан шараларымыздың бір көрінісі болар деп ойлаймын. Қазір көп халық түсінді, қазір көбінде халық өте мәдени түрде, жаңағы өте түсінікті саналы түрде бәріне қазір сондай жағдай көрсетіп жатыр. Енді бұл мен айтқан айыппұлдар ең алғашқы толқындағы көбінесе сол жақта болатын болса, сол бірінші толқында болған болатын болса, екінші толқында анағұрлым аз. Көбінесе енді жаңағы бетперде кимеу мәселесімен біз айыппұл салып жатырмыз. Дей тұрғанмен де енді бұл да бір шара, біздің енді ол міндетіміз. Сол себептен алдағы уақытта толыққанды халықтың санасына сіңілу түрде екінші толқында осындай жағдайлар өте аз болады деген үміттеміз. Соған жұмыс жасап жатырмыз. Жаңа жоғарыда айтып өттіңіз ғой, Шалғай ауылдарға да рейд жүргізіліп, түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр деп жатыр. Осы Шалғайда орналасқан ауыл тұрғыны ковидке шалдықса, оны аудан орталығына жеткізу қалай ұйымдастырылады сіздерде? Сол жөнінде айтып өтсеңіз. Иә, дұрыс айтасыз, жаңағы мобильді топ деп айттым. Құрамында дәрігері бар, медбикесі бар, әлеуметтік қызметкер, психологы бар. Иә, жалпы бізде жаңағы қаулыда қарастырылған, жалпы ауыратын болса Шалғайда жатқан науқас, ол міндетті түрде жаңағы дәрігер науқастың жағдайын бағалайды. Егер де науқастың жағдайы жеңіл болса, клиникалық көрсеткіштері аз болатын болса, және де ол өзін өзі оқшаулайтын жағдай болатын болса, үй жағдайында қалдыруға болады. Және де сол мобильді топ бар, және жергілікті жаңағы медициналық пункт дейміз, болмаса фельдшерлік акушерлік пункт дейміз, сол медицина қызметкерлерінің көмегімен ол міндетті түрде бақылауда болады, дәрі дәрмегін алады, жаңағы емін алады. Ал егер де науқастың жағдайы ауырлайтын болса, қиындайтын болса, орталыққа әкеліп жұқпалы аурулар бөліміне жеткізу керек болатын болса, сол мобильдің топпен іске асырылады. Жақсы, рахмет. Енді Жадыра Бейбітқызы, мемлекеттік мекемелердегі қызметкерлердің жаңа қаулыға сай 60-40 жұмыс тәртібін қалай қадағалап жатырсыздар, осы жөнінде айтып өтіңізші. Енді сақтық шараларын барысында жаңағы сақтандыру мақсатында халықты 60% келіп жұмыс жасайды, 40% онлайн жұмыс жасайды. Иә, түсінгенім бойынша. Сіздерде осы мемлекеттік мекемелердегі қызметкерлердің жұмыс тәртібі қалай қадағаланып жатыр? Бізде енді мемлекеттік мекемелерде жұмыс бабы жолға қойылды, қойылған. Мысал үшін атап айтатын болсақ, жаңағы почта дейміз, иә, халыққа қызмет көрсету орталығы дейміз, жаңағы банктер дейміз. Бұл жерде міндетті түрде барынша қайғасында болса да жаңағы ретке кезекке тұру арқылы, алдын ала жазылу арқылы мүмкіндік болса, сол жазылу арқылы іске асырылып жатыр. Ал егерде алдын ала кезекке тұрмайтын жағдай болатын болса, онда жаңағы әр
мекеменің алдында шахматты түрде кезекке тұру арқылы, ол мекеменің алдында міндетті түрде келген адамды бағыттап тұратын жаңа жұмыс түскерлер міндетті түрде қойылған, бетперде киіп, шахматты түрде кезекті сақтап, жаңағы өте көп адамның жиналмауы сақталып, және дезинфекциялық шаралардың атқарылуы арқасында осылай іс-шаралар атқарылып жатыр. Одан кейін жаңағы 60-40% деген туралы айтқым келеді. Егер де сол ұйымдастырылған мемлекеттік мекемелердің ішінде бізде жұқпа тіркелген болатын болса, онда әрине біз штат көлеміне қараймыз. Жаңағы қаулы бойынша штаттық өлшемі 30-дан жоғары болатын болса, барынша 60% жаңағы онлайн түрде, қалған 40% жұмыс істеуге болады деген жаңағы қағида бар. Енді алайда бізде бүгінгі күні әзірге толық олай атқарылған 60% онлайнға кетті дегендер бірінші толқында болмаса, мына екінші қазір жағдайын бері қарай ондай жағдай болған жоқ. Және де бізде ондай ұйымдастырылған ұйымдарда көп жағдай тіркелген жоқ. Сол себептен енді ол қағида қалады, бірақ ауру тіркелген жағдайына қарай біз іс-шараларды толыққанды атқарамыз. Жақсы, түсінікті. Енді Жадыра ханым, мен мына бір сұрақты қойып өткім келіп тұр. Жаз мезгілінде, енді бірінші толқын өршіп, індет өршіп жатқан жағдайда, Қытайдан келген бір дәрі таратылды. Мен осы дәріні ішіп, жазылдым деген көп ақпарат таратылды, ақпараттар оқыдық та естідік те. Ол арнайы қаулыда жазылмаған құрамы белгісіз дәрілердің осылай таратылуын қалай қадағалап жатырсыздар? Сіздің ауданда осындай бір жағдай орын алды ма? Естігеніңіз бар ма жалпы? Енді мен жаз уақытында алғашқы толқында ондай дәрілер болды дегенді естіген жоқпын мен. Өтірік айтпай қояйын. Арнайы дәріханаларда сатылған жоқ, қолдан қолға таратылды. Дәріханалардан ондай дәрі сатылды, сондай бір көмек көрсететін, сондай бір мықты Қытайдың дәрісі бар дегенді мен естіген жоқпын. Жоқ, ол дәріханаларда сатылған жоқ, сатылған жоқ дәріханаларда. Оны естіген жоқпын. Оны шыны керек, міне осы соңғы, мына, не дейміз, қараша айының соңында осындай әртүрлі интервьюлардан, жаңа мына әлеуметтік желілерден сондайларды оқып танысып жатқаным бар, бірақ мен енді барынша қадағалау жүргізген уақытта сұрап көрдім, бізде ондай дәрілердің сатылуы фактісі болған жоқ. Жақсы, түсінікті. Болмайды. Жадыра ханым, сіз енді аудандағы қазіргі дәл ахуалды түсіндіріп жатырсыз. Барынша өзіңіздің қызметіңізге, жұмысыңызға жауапты қарайтыныңызға көз жеткізіп тұрмыз. Енді айтып өтіңізші маман ретінде. Мәселен, қазіргі жағдайда жауапкершілігіміз төмендеп тұрған секілді. Неге десеңіз, мына қоғамдық көліктерде, халық көп тығыз орналасқан жаңа базарларымыз бар, сондай орталықтарда мына бетпердені киеміз дегенмен де оны иегімізге түсіріп қоямыз. Енді бұл індет жалпы тыныс алу арқылы жұғады емес пе? Сол жөнінде маман ретінде тұрғындарды, халыққа бір түсіндіру жұмысын жүргізіп өтіңізші, осы жерде кеңесіңізді беріп өтіңізші, бетпердені қаншалықты дұрыс киюіміз керек, оны иекке түсіріп қоюдан қандай пайда бар деген сияқты. Құрметті Қазақстан Республикасының халқы, құрметті қауым, мен енді жаңағы эпидемиологиялық дәрігер ретінде бүгінгі күндегі қалыптасқан, жалпы дүние жүзінде қалыптасқан эпидемиологиялық ахуалға байланысты сіздерді барлық осы жұқпаға қарсы санитарлық ережелерді сақтауға шақырамын. Оның ішінде жаңағы міндетті де бетпердені кигенде дұрыс киюіміз қажет, бетперде еш уақытта иекте тұрмау керек, бетперде міндетті түрде жаңағы беттің киілген кезде жоғарғы жиегіндегі пластмассаны иіп, міндетті түрде мына мұрынның жақтауына киілу керек, мықты тұру керек. Яғни бұл жерде мәселе сол маскадан ішке қарай сырттан жаңағы ауа еркін өтпеу керек, барынша маска денеге бүйтіп киіліп тұру керек. Одан кейін, одан басқа, маскадан басқа міндетті түрде жаңағы дезинфекциялық заттармен қолдарыңызды жиі-жиі өңдеңіздер, кір сабынмен қолдарыңызды жуыңыздар, жаңағы көптеген халық
көп жиналатын жерге барынша бармауға тырысыңыздар, ондай көп жиналысты ұйымдастырмауға тырысыңыздар, ұйымдастырмауымыз қажет, өйткені қазір заман талабы сондай, заман талабына сай, біз қалай өзімізді өзіміз қорғаймыз, өзімізді қорғау арқылы біз бір қауымды қорғаймыз. Үм. Қауымды қорғаудың арқасында бүкіл ұлтты, бүкіл республикамыздың жаңағы салауатты, баяғы салауатты салтанатты күніне оралу үшін осы шараларды сақтауымыз қажет. Жаңа қалта дезинфектанттары дегеніміз бар, антисептиктер дегеніміз бар, соларды міндет түрде қолданыңыздар. Егер де енді адам болғаннан кейін, тіршілік болғаннан кейін міндетті түрде бір үйден адам ас суға шығады, дүкендерге шығады, ол енді қалыпты мәселе. Сол тек қажеттіліктеріңізге ғана ұйымдастырған орталарға шығып, барынша көп ұзақ жүрмеуге тырысыңыздар. Керекті заттарыңызды қана алып, тезірек үйге қайтуға тырысу керек. Одан кейін жаңағы почта дейміз, жаңағы банк дейміз, енді ондай да жерлер шаруаларымыз болады, міндетті түрде барамыз әрине. Ондай жерлерде ара қашықтық сақтау керек, масканы кию керек, ол жерде болғанда да жаңа қолды өңдеу керек, үйге қайтып келгенде де масканы, сол масканы жаңа қолданбай оны лақтырып тастап, келесі шыққанда басқасын қолдану керек. Өйткені аты жазып тұр, многоразовый деп айтып тұр, иә. Енді қазір масканың түрлері де көбейіп кетті, жаңағы матадан тігілгендер бар. Енді оны сіздер үй жағдайында жаңағы өңдей алсаңыздар, хлорлы дезаттармен өңдеуге болады, өңдеп үтіктеп қайтадан киюге болады. Тағы да қандай шаралар? Енді маңайыңыздағы туыс, таныс жоралар, танысқандар, қызметтестер болатын болса, бір-бірлеріңізге ақыл кеңестеріңізді айта жүріңіздер. Барлығымыз бірігіп осы іс-шараларды атқара отырып, салауатты күнге жетуіміз керек. Жаңа қоғамдық тамақтану орындарына барғанда, әрине жұмыс бабында жүрсе де, басқа уақытта барса да, бір түскі ас ішу үшін қоғамдық тамақтану орталығына кіруі мүмкін. Онда да жаңа ұзақ отырмай, тек тамағыңызды қабылдағаннан кейін қайтадан маскамен сыртқы ортаға шығуымыз қажет. Енді осындай талаптар, осындай жаңағы ережелерді сіздерді сақтауға шақырамын. Алда жарқын болашақ күтіп тұр деген ойдамын. Сол жарқын болашаққа салауатты, зиялы, саналы күнде жетейік, құрметті қазақстандықтар. Айтқаныңыз келсін. Иә, жаңа айтып жатырсыз ғой, енді мына бір реттік бетперде деп жатырмыз ғой масканы, иә. Оның киілу уақыты 2-3 сағат деп жатады. Сол қаншалықты рас? Бізде енді бір күн деп, екі күн деп киетіндер бар ғой. Иә, әрине ол дұрыс емес. Қолдану тәсілін айтып отырсыз. 2-3 сағатта айырбастаған абзал. 2-3 сағатта бір айырбастап тұру керек. Түсінікті. Жадыра Бейбітқызы, менің сізге сұрағым аяқталды. Егер сізде алып қосарыңыз бар болса, құлағымыз сізде, айтып өтсеңіз болады. Енді барынша жаңағы білетінімді, істеп атқан жұмысымды сіздерге баяндап бердім деп ойлаймын. Сіздерге рахмет осындай сұхбат ұйымдастырғандарыңыз үшін. Тек салауатты, бақытты, деніміз сау болашақта ғана кездесейік. Рахмет, әңгімеңізге өте керемет ақпараттандырдыңыз. Жұмысыңызға береке тілейміз. Рахмет сіздерге де. Сіздерге де табыс тілеймін. Рахмет. Қымбатты көрермен, бүгінгі онлайн сұхбатта Панфилов ауданының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқармасының эпидемиологиялық қадағалау бөлімінің басшысы Жадыра Бейбітқызымен сұхбаттасқан болатынбыз. Біздің бағдарламамыз осымен аяқталды. Лайым, індетсіз, бейбіт күнде сұхбаттасуға жазсын. Аман, сау болыңыздар.